Жәннатқа барсақ, бәріміз құрдас боламыз. Сағынып тұрар бір-бірін шын дос боламыз. Шаттықтан бар жұрт мақтадай қалықтайтын болады. Қанша өмір сүрсе де еш адам жалықпайтын болады. Күйбең тірлікпен күйік етіп торықпайтын болады. Ит тістеп жылан шағады деп қорықпайтын болады. Жалақы қашан тиет деп зарықпайтын болады. Жұмыстан қысқарып қалам деп қамықпайтын болады. Өсем деп онда ешкімге пара бермейсің. Жермен үй сұрап әкімге бара бермейсің. Кигеніміз жібек, ыдысымыз алтыннан болады. Ыстық суықсыз ауа райы салқыннан болады. Ләззаттан балғып, бақыттан балбырайтын боламыз. Көркіміз күнде нұрланып, албырайтын боламыз. О жақта бүгін көргенің ертең болмайды. Бұ жақта ешкім ондағыдай көркем болмайды. Жақпайтын тамақ жеп онда ішің ауырмайды. Халуадан асап жесең де тісің ауырмайды. Мың жүзім дәмі бір-біріне ұқсамайтын болады. Мезетіп адамдар бір-бірін қыстамайтын болады. Жан ұяның ойлап жағдайын жасып жүрмейсің. Қарызданып қалып біреуге қашып жүрмейсің. Ондағы өмір ешқандай сынақ болмайды. Не істедің, неге өйттің деп сұрақ қалмайды. Ондағы шаттық жалауы құлап қалмайды. Шайтан жоқ онда, бөгдәйел ұнап қалмайды. Бұлақтар, көлдер, өзендер шырын бал болады. Бұлбұлдар әні сүйкімді шырылдар болады. Әйелің сені әр қыздан қызғанбайтын болады. Кешіксең қайда болдың деп сызданбайтын болады. Құштарлық толы кеуделер күмбірлейтін болады. Іштарлық жайлы адамдар дым білмейтін болады. Ол үшін бүгін тазалап ойларымызды, күнәдан аулақ ұстайық бойларымызды, үйлендіріп әрбір салт басты бойдағымызды, адал аспенен тойлайық тойларымызды, ұмытып кетіп қайдағы жайдағымызды, жайбарақат жұрт болайық жайдары жүзді. Ықыласымызды арттырып, амалдарымызды, көбірек басып мешітке қадамдарымызды, жақсыға үндеп, дос, бауыр, жарандарымызды, жомарттыққа шақырып, сараңдарымызды, тірлікте тайған ақтатпай, табандарымызды, түзейік ой мен тілдегі жамандарымызды. Жәннатқа барсақ, бәріміз құрдас боламыз.